Қарағанды облысында фермерлер дәстүрлі алқап күнін заманауи ауылшаруашылық техникасының байқауынан бастады. Әлемнің үздік өндірушілері 40-қа жуық комбайн, трактор мен машинаның түр-түрін ұсынды. Мысалы, мына картоп жинайтын көліктің құны 500 000 евро. Бұл заманауи техника жақын күндері жергілікті шаруа қожалықтарының біріне лизинг ретінде берілмек. Фермерлердің айтуынша, мұндай заман талабына сай механизация астықтың көлемін арттырып, химиялық қоспаларды қолданбауға мүмкіндік береді. Ал Астра агрокомпаниясы 1 гектардан 50 тонна өнім алып рекорд жаңартты. Жергілікті мамандар 2017 жылы отандық алғашқы жоғары сапалы картоптың тұқымын өсіріп шығаратындарын айтуда. Шаруалар заманауи техникаларды қолданып, өнім сапасын одан әрі арттыруды көздеп отыр. Ценность заключается в том, что шараны маңыздылығы мынада. Бұл жерде облыстың және Абай ауданының ауыл шаруашылық тауарын өндірушілері тасымал келісім шартына отырып, тауарды тасымалдаудағы барлық мәселелерді талқылай алады. Осындай шаралар үнемі оң нәтижелерге бағыттап, шаруалардың тірлігіне серпін береді.